Қызылордада темір жолшылар тағы да бас көтеріп жатыр. Олар бұрынғы жұмысшыларының, бұрынғы басшыларының қайта қызметке келуіне қарсы. Айта кетейік, локомотив пайдалану депосын 20 жыл басқарып кеткен Жұлдызбай Мұсаев осыдан 4 ай бұрын әкімдікпен Қазақстан темір жолы мекемесінің басшыларының араласуымен қызметінен босағанын көрсеткен едік. Енді араға уақыт салып, қайта сол орынға жайғаспақ болған азаматтың әрекеті үлкен дауға айналды. Қаншама адам қарсы болса да, депоның басшысы болуға қайта келген азаматтың мақсаты не? Жұмысшылар енді қандай қадамға бармақ? Толығырақ бейне материалда. Бұрынғы басшының қайта келуіне қарсылық білдіруден темір жолшылардың өздері де шаршаған сияқты. Өткені көпшілік дәл осылай наразылықтарын айтып, бұған дейін де бірнеше мәрте жиналған. Тіпті сол кездерде әкімдік өкілдері мен жауаптылар жиналыс өткізіп, Жұлдызбай Мұсаевты басқа қызметке ауыстырған. Алайда бұл азамат қаншама адам қарсы болса да, жақын арада мекемедегі бұрынғы лауазымына қайта келуге ниетті дейді. Енді шенеуніктерден де Қазақстан темір жолы мекемесінің басшыларынан да күдер үзген көпшілік кімнен көмек сұрарын білмей әлек. Мына Мұсаев Жұлдызбайдың қайтып кеп начальник депо болып отырында үзілді кесілді қарсымыз біз. Мен қаяқтан қашан кім аңдып кеп ұстап алады екен деп мен дірілдеп отырып қалай айдайын пойызды стиратор состояние. Бұрынғы басшы қайта келсе жұмысымыздан береке кетеді дейді көпшілік. Өткен ол қызмет атқарған тұста теміржолшыларға қысым көрсетіп жалақыларымызды бөліп берген деп ашулы. Ал 4 ай бұрын басқа лауазымға ауысқан Жұлдызбай Мұсаев Қазақстан темір жолы мекемесінің басшылары ол қызметінен де қудаламақ болды дейді. Біз келістік. Маған қазір начальник техотделдің жұмысын берді әділінде. Мен соған қайдымын жұмыс істеп отырмын деп. Олар оған тоқтатқан жоқ КТЖ. Мен жұмыссыз қалдырмақ болып отыр. Енді мен апелляциялық соттың шешіміменен қайтадан орнына келуім керек. Ал Астана қаласынан арнайы келген жауапты маман теміржолшылар шағымынан енді ғана хабардар болғандай. Біздің барлықтарымыз жаңа тыңдадық, ақсақалымызды да бекеңде тыңдадық, жастарды да барлықтарымыз тыңдадық. Енді біздің де көзқарасымыз болады ғой. Менікі бірақ нәрсені қағазым жинап алғаннан кейін мен айтамын, иә, халықтың ауаны осында. Яғни әр жұмысшыдан жазбаша арыз алып, содан кейін ғана қорытынды шығарамыз дейді маман. Ал теміржолшылар мәселе шешілмей, наразылығымызды тоқтатпаймыз деп отыр. Абай Нұржанұлы, Информбюро, Қызылорда облысы.